Қазір бағана өлеңдерді оқып, мінекей, Құданың құдіреті, Құдай күш қуат беріп, Ұлы таудың басына да шығып жатырмыз. Шыққан жеріміз, шыққан төбеміз ермейміз. Ұлы тауға құтты болған, Құдайдың назары ерекше түскен жер. Сондықтан бабаларымыз осы жерде 300-дің басын қосып, үш күйіміз бүкіл қазақты қалмаққа қарсы аттандырған жер. Соның Тастарды арқасында осынша елді, осынша жерді ата бабаларымыз бізге аманаттап тастап кеткенде дейді ғой қариялар. Мінекей, сол қариялардың құрметіне жақсылап бүгін Арафа күні Ұлы таудың басына шығып, Құран бағыштап қойсақ дейміз. Алла қабыл етсін. Арафаттағы ағайын қажыларымыздың, бауырларымыздың ниетін қабыл етсін. Әмин. Ұлы таудың ұшар басынан сәлем жолдадық барлық тыңдарман, көрермен қауымға. Ассалаумағалейкум уа рахматуллахи уа баракатух десек, қалай ол, бауыр?